Шавкат Рахмонов аралас жекпе-жек ма спортшысы, Қазақстанның мақтанышы. Ол 1994 жылы 23 қазанда Қызылорда облысында дүниеге келген. Рахмонов өзінің кәсіби мансабында 16 жекпе-жек өткізіп, барлығында жеңіске жеткен, оның ішінде 8 нокаут және 8 тұншықтыру әдісімен. 2020 жылы Шавкат ұйымымен келісімшартқа отырып, әлемдік аренада Қазақстанның атын шығарды. Оның алғашқы жекпе-жегі 2020 жылдың қазан айында өтті. Онда ол бразилиялық Алекс Оливейраны тұншықтыру әдісімен жеңді. Содан бері Рахмонов бірнеше әсерлі жеңістерге қол жеткізіп, АФК-тың жартылай орта салмақ дәрежесінде үздік спортшылардың бірі ретінде танылды. Шавкаттың лақабаты көшпенді номад, бұл оның қазақ мәдениеті мен мұрасына деген құрметін білдіреді. Ол жекпе-жектерінде ұлттық нақыштағы киімдер киіп, Қазақстанның туын жоғары көтеріп шығады. Рахмоновтың жетістіктері Қазақстанда ғана емес, бүкіл әлемде танылып, көптеген жанкүйерлердің ықыласына бөленді. Ол өзінің еңбекқорлығы, табандылығы және шеберлігімен көптеген жас спортшыларға үлгі болуда. Шавкат Рахмоновтың ата-анасы туралы мәліметтер шектеулі. Белгілісі әкесі қазақ, анасы өзбек ұлтынан. Шавкаттың өзі Өзбекстанның оңтүстігіндегі Шурчи қаласында 1994 жылы 23 қазанда дүниеге келген. 16 жасында отбасы Қазақстанның Қарағанды қаласына қоныс аударған. Ол сұхбаттарында ата-анасына деген құрметін жиі атап өтеді. Анасы туралы айта келе, оның отбасын асыраудағы еңбегін ерекше бағалайды. 2023 жылдың сәуір айында Шавкат анасымен бірге қажылық сапарында түскен суретін жариялап, аналарға деген құрметін білдірген. Шавкат Рахмоновтың жолдастық кездесулері туралы нақты мәліметтер шектеулі. Оның кәсіби мансабындағы ресми жекпе-жектері туралы ақпарат кеңінен таралғанымен, жолдастық немесе дайындық спаррингтері жайлы деректер көпшілікке қолжетімді емес. Бұл ақпараттың құпиялылығы спортшылардың дайындық процестерінің жеке сипатымен байланысты болуы мүмкін. Егер сіз Шавкат Рахмоновтың ресми жекпе-жектері мен жетістіктері туралы толық ақпарат алғыңыз келсе, оның Уикипедиядағы бетіне назар аударуыңызға болады. Шавкат Рахмоновтың келесі жекпе-жегі 2024 жылдың 7 желтоқсанында Лас-Вегастағы T-Mobile аренасында өтеді. Бұл кездесуде ол жартылай орта салмақтағы UFC чемпионы Белал Мұхаммадпен чемпиондық атақ үшін жұдырықтасады. Белал Мұхаммад соңғы 11 жекпе-жегінде жеңіске жетіп, өзінің мықтылығын дәлелдеді. Ал Шавкат Рахмонов кәсіби мансабында 18 жекпе-жек өткізіп, барлығында жеңіске жеткен, оның жартысын бірінші раундта аяқтаған. Бұл жекпе-жек екі мықты спортшының тартысты кездесуі болмақ. Жекпе-жек 5 раундқа жоспарланған. Қазақстандық жанкүйерлер бұл кездесуді 8 желтоқсан күні таңертең тікелей эфирде тамашалай алады. Трансляцияны Sat Sports 2 телеарнасы, сондай-ақ Fight Pass және Кинопоиск платформалары арқылы көруге болады. Бұл жекпе-жек Шавкат Рахмонов үшін UFC чемпиондық белбеуін жеңіп алуға үлкен мүмкіндік болып табылады. Жанкүйерлер бұл кездесуді асыға күтуде. Шавкат Рахмоновтың нақты байлығы туралы ашық ақпарат шектеулі. Кәсіби спортшылардың табысы көбінесе жекпе-жектерден алынатын гонорарлар, демеушілік келісімдер және басқа да коммерциялық қызметтерден құралады. АФК ұйымындағы жекпе-жектер үшін төленетін гонорарлар әртүрлі факторларға байланысты, соның ішінде спортшының танымалдығы, жекпе-жектің маңыздылығы және келісімшарт шарттары. Шавкат Рахмонов АФК-дегі мансабында бірнеше әсерлі жеңістерге қол жеткізді. Бұл оның табысын арттыруға ықпал етті. Сонымен қатар, спортшылар демеушілік келісімдер арқылы қосымша табыс табады. Шавкат Рахмоновтың демеушілері туралы нақты мәліметтер болмаса да, оның жетістіктері мен танымалдығы оған түрлі брендтермен серіктестік орнатуға мүмкіндік береді деп болжауға болады. Айта кету керек, спортшылардың қаржылық жағдайы уақыт өте өзгеріп отырады, және көптеген факторларға тәуелді. Сондықтан Шавкат Рахмоновтың қазіргі байлығы туралы нақты ақпарат беру қиын. Шавкат Рахмоновтың қаржылық жағдайы туралы нақты мәліметтер шектеулі болғанымен, оның табысы негізінен жекпе-жектерден алынатын гонорарлар мен демеушілік келісімдерден құралады. Жекпе-жек гонорарлары. АФК 254 турнирі 2020 жыл қазан. Шавкат Рахмонов Алекс Оливейрамен кездесіп, бірінші раундта гильотина әдісімен жеңіске жетті. Бұл жекпе-жек үшін ол 10,000 ақш доллары көлемінде негізгі гонорар, 10,000 ақш доллары жеңіс үшін және 3500 ақш доллары демеушілік төлемі алды.
Сонымен қатар қарсыласы салмақ өлшеу кезінде лимиттен асып кеткендіктен, оның гонорарының 15,600 ақш доллары Шафкатқа берілді. Жалпы алғанда бұл жекпе-жектен оның табысы шамамен 3900 ақш долларын құрады. АФК 310 турнирі 2024 жыл, желтоқсан, Шафкат Рахмонов Иан Гарримен жекпе-жек өткізіп, бұл кездесуден 450,000 ақш доллары көлемінде табыс тапты. Оның ішінде 350,000 ақш доллары негізгі гонорар болса, қалған 100,000 ақш доллары жеңіс үшін берілген бонус болды. Мүлік және көліктер. Қоғамдық ақпарат көздерінде Шафкат Рахмоновтың жеке мүлкі, үйлері немесе көліктері туралы нақты мәліметтер жоқ. Спортшылардың жеке өмірі мен мүлкі туралы ақпарат көбінесе құпия сақталады және көпшілікке жария етілмейді. Қорытынды. Шафкат Рахмоновтың табысы негізінен жекпе-жек гонорарлары мен жеңіс үшін берілетін бонустардан құралады. Дегенмен оның жалпы байлығы, мүлкі және көліктері туралы нақты ақпараттың болмауына байланысты толық мәлімет беру мүмкін емес. Шафкат Рахмоновтың жеке өмірі туралы ақпарат шектеулі. Дегенмен кейбір дереккөздерге сәйкес, ол үйленген және 2 баласы бар. Алайда басқа мәліметтерде оның үйленбегені және балалары жоқ екені айтылады. Бұл ақпараттардың қайшылықты болуы мүмкін, себебі спортшылардың жеке өмірі көбінесе құпия сақталады және уақыт өте өзгеруі мүмкін. Шафкат Рахмоновтың жеке өмірі туралы ақпараттар әртүрлі дереккөздерде әрқалай беріледі. Кейбір мәліметтерге сәйкес, ол үйленбеген және балалары жоқ деп айтылса, басқа дереккөздерде оның отбасылы екені және 4 баласы бар екені хабарланады. Мысалы, 2023 жылдың наурыз айында жарияланған ақпаратта әйгілі файтердің жұбайы қыз баланы дүниеге әкелгені, бұл олардың 4-ші баласы екені айтылған. Сондай-ақ, спортшының үлкені 6 жаста, екінші қызы 4 жаста, ал ұлы 2 жаста екені белгілі. Шафкат Рахмоновтың отбасы туралы мәліметтерге сәйкес, ол 4 балалы отбасында тәрбиеленген. Ағалары Орал 1988 жылы туған, және Коплан 1990 жылы туған, қарындасы Сора 1998 жылы туған, бар. Әкесі Бақтыбай Рахмонұлы, қазақ, анасы Ташпуа Буранқызы, өзбек ұлтынан. Спортшының жеке өмірі туралы ақпараттар әртүрлі болғандықтан, нақты мәліметтер алу үшін ресми дереккөздерге немесе оның жеке мәлімдемелеріне назар аударған жөн. Шафкат Рахмоновтың өмірі мен мансабы туралы кейбір қызықты деректер көпшілікке беймәлім болуы мүмкін. Жеке өмірі. Отбасы. Шафкаттың қарындасы Сара Рахмонова да аралас жекпе-жекпен айналысады. Мансабы. Кәсіби жетістіктері. Шафкат Рахмонов 2013 жылы әлемдік аралас жекпе-жек ассоциациясы (УМА) нұсқасы бойынша жартылай орта салмақта әлем чемпионы атанды. Қызықты фактілер. Лақабаты. Шафкаттың «Намад» көшпенді лақабаты оның қазақ мәдениеті мен мұрасына деген құрметін білдіреді. Туған жері. Ол Өзбекстанның оңтүстігіндегі Шурчи қаласында дүниеге келген. Бұл мәліметтер Шафкат Рахмоновтың өмірі мен мансабы туралы қосымша түсінік береді. Шафкат Рахмонов пен Белал Мухаммад арасындағы жекпе-жекке қатысты соңғы мәліметтерге сәйкес, бұл кездесу 2025 жылдың мамыр айында өтуі мүмкін. Белал Мухаммад Рамазан айында наурыз-сәуір жекпе-жекке шықпайтынын айтып, мамыр айын ең қолайлы уақыт деп атады. Алайда кейбір дереккөздерде бұл жекпе-жек 2025 жылдың 15 мамырында АФК 315 турнирінде өтетіні туралы ақпарат бар. Бұл туралы Шафкат Рахмоновтың бас бапкері Эдуард Базыров мәлімдеді. Сонымен қатар, канадалық сарапшы Джеймс Линч бұл жекпе-жекте Белал Мухаммадтың жеңіске жетіп, чемпиондық белбеуін сақтап қалатынын болжайды. Жекпе-жекке дайындық барысында Белал Мухаммад Шафкат Рахмоновтың ойын стилінде әлсіз тұстарды байқағанын және оларды пайдалануға ниетті екенін айтты. Бұл жекпе-жек жартылай орта салмақтағы UFC чемпиондық белбеуі үшін өтетін маңызды кездесу болмақ. Толығырақ ақпарат алу үшін төмендегі бейне жазбаны қарауға болады. Шафкат Рахмоновтың кәсіби мансабында әлі бірде-бір жеңіліс жоқ. Оның жекпе-жектеріндегі барлық жеңістері өте әсерлі түрде өткен, және ол өзінің мансабында 17 жеңіс жолында тұр. Оның жеңіске жетуінің 9-ы нокаутпен, 8-і сабмиссиямен болды. Рахмоновтың қарсыластарының ешқайсысы оған жеңіс әкелген жоқ. Бұл оның үлкен қабілеттілігін және жаттығуларға деген жауапкершілігін көрсетеді. Шафкаттың керемет рекорды оның АФК-дегі мансабындағы аса танымал болуына да ықпал етті.
Шавкат Рахмоновқа қатысты елдің көзқарасы өте оң. Қазақстандық жанкүйерлер оны мақтаныш етеді, және оның АФС-те жеңіске жетуін үлкен жетістік ретінде бағалайды. Өзбекстанда да оның мансабына деген қызығушылық жоғары, өйткені ол Шульчи қаласында туған. Шавкатты тек қазақ және өзбек халықтары ғана емес, бүкіл орталық Азия жұрты қолдайды. Қазақстандық спортшылар үшін АФК-де өнер көрсету және халықаралық деңгейде табысты болу үлкен мақтаныш. Рахмоновтың АФК-де танымал болуы және әлемдік ареналарда жеңіске жетуі елдің спорт әлемінде үлкен әсер қалдырды. Рахмоновтың жұмыс этикасы мен жеңіске деген ұмтылысы елдің спорттық мәдениетіне үлгі болып табылады. Оның жеңістері көптеген жас спортшыларға мотивация болып, спортқа деген қызығушылықты арттырып келеді. Шавкат Рахмоновтың байлығы туралы нақты мәліметтер шектеулі, бірақ оның қаржысы негізінен АФ жекпе-жектерінен алынған гонорарлар, демеушілік келісімдер және басқа да коммерциялық табыстардан құралады. АФ ұйымында спортшылардың табысы әртүрлі факторларға байланысты, оның ішінде жекпе-жектердің маңызды болу дәрежесі, қарсыластарының деңгейі және келісімшарт шарттары. Шавкат Рахмоновтың гонорары оның танымалдығы мен жеңістері артқан сайын ұлғайды. Алайда оның нақты байлығы, мүлігі немесе көліктері туралы нақты деректер ресми түрде жарияланған жоқ. Оның байлығы көбінесе жекпе-жектерден, демеушілермен жасалған келісімдерден және халықаралық ареналарда жеңіс табудан қалыптасқан деп айтуға болады. Шавкат Рахмоновтың табысы жоғары деңгейдегі спортшы ретінде өте жақсы, бірақ оның жеке мүлігі және байлығы туралы қосымша ақпараттар өте аз. Шавкат Рахмоновтың кішкентай кезі туралы мәліметтер аз, бірақ оның балалық шағы мен өскен ортасы туралы бірнеше қызықты деректер бар. Шавкат 1994 жылы Өзбекстанның Шульчи қаласында дүниеге келген. Оның отбасында бірнеше баласы болған, және оның ата-анасы спортпен айналысуға және балаларын спортқа қызықтыруға үлкен мән берген. Шавкаттың бауырлары да спортқа жақын адамдар болған, оның ішінде қарындасы да аралас жекпе-жекпен айналысады. Кішкентай кезінде Шавкат спортқа үлкен қызығушылық танытып, өзбек жекпе-жек өнерімен күреске ден қойды. Спортпен айналыса бастауын оның жас кезінде таныстары мен отбасы да қолдаған. Ол өз мансабын өте ерте бастады және балалар арасындағы түрлі жарыстарда жоғары нәтижелер көрсетті. Оның күш-қуаты мен тынымсыз еңбек етуі оның үлкен жетістіктерге жетуіне себеп болды. Шавкаттың бала кезінен бастап арманы чемпион болу болған, және оның осы мақсатқа жету жолында қарыштап дамығаны байқалады. Шавкат Рахмонов көп балалы отбасында тәрбиеленген. Оның отбасы туралы нақты мәліметтер аз, бірақ кейбір деректерге сүйенсек, оның әкесі Бақтыбай Рахмонұлы қазақ, ал анасы Ташпуа Буранқызы өзбек ұлтынан. Оның отбасында оның 2 бауыры мен қарындасы бар. Отбасында спортқа деген қызығушылық жоғары болған, бұл Шавкаттың спортқа бет бұруына ықпал етті. Бала кезінде, ата-анасы оның спортқа деген ұмтылысын қолдап, оның мүмкіндіктерін ашуға көмектескен. Шавкаттың спорттағы жетістіктері көбінесе оның отбасының қолдауы мен тәрбиесімен тығыз байланысты. Шавкат Рахмоновтың 2 бауыры мен қарындасы бар. Ағаларының есімдері Орал және Каплан, ал қарындасы Сора. Шавкаттың отбасында спортқа деген қызығушылық жоғары болған, сондықтан оның бауырлары да спортпен айналысады. Осылайша олар да Шавкатпен қатар түрлі спорт түрлерінде жетістіктерге жетуге ұмтылды. Шавкаттың бауырлары туралы нақты қосымша ақпараттар жоқ, бірақ оның отбасы мүшелері арасында спортқа деген қызығушылық және қолдау әрқашан жоғары болғандығы анық. Шавкат Рахмоновтың есімі ешқандай қылмысқа қатысты шықпаған. Оның жеке өмірі мен мансабы туралы деректер оның заңға қайшы әрекеттеріне немесе қылмыс жасағанына қатысты ешқандай мәліметті растамайды. Рахмонов әлемдік деңгейде танымал спортшы, оның басты назарында спорттық мансап және кәсіби жекпе-жектер тұр. Ол өзінің керемет жетістіктері мен кәсіби спорттағы жеңістерімен танымал. Оның өмірі мен мансабы ешқандай қылмыстық әрекеттермен байланыстырылмаған және ол өз елінде және халықаралық аренада көптеген спорттық құрметке ие. Шавкат Рахмоновтың көрермендері туралы нақты деректер жоқ, бірақ оның әлем бойынша үлкен жанкүйерлері бар. АФК-дегі үлкен жетістіктері мен танымалдығы арқасында оның жанкүйерлері әсіресе Қазақстанда, Өзбекстанда және бүкіл орталық Азияда өте көп. Сонымен қатар, Шавкаттың әлеуметтік желілерде де көп оқырмандары бар.
Мысалы, Instagram және Twitter секілді платформаларда оның аккаунттары миллиондаған көрермендермен қолдау тапқан. Жарыстар мен басқа да халықаралық кездесулерде оның қарсыластарымен өткізген жекпе-жектеріне халықтың қызығушылығы жоғары болғандықтан, оның әлемдік деңгейде белгілі тұлға болғаны байқалады. Шавкаттың әлеуметтік желілердегі жазылушылары мен жекпе-жек кезіндегі көрермендер саны уақыт өте өсіп келеді. Шавкат Рахмоновтың өмірі мен мансабы туралы бірнеше қызықты және көпшілікке беймәлім деректер бар. Лақабаты Номад. Шавкаттың лақабаты Номад, көшпенді, қазақ халқының көшпелі өмір салты мен мәдениетіне деген құрметін білдіреді. Бұл оның ұлттық мұрасымен байланысын көрсетеді. Әлем чемпионаты. Шавкат Рахмонов 2013 жылы әлемдік аралас жекпе-жек ассоциациясы нұсқасы бойынша жартылай орта салмақта әлем чемпионы атанған. Бұл оның кәсіби мансабындағы маңызды кезеңдердің бірі болды. Жекпе-жектерде ерекше стратегия. Шавкат Рахмоновтың жекпе-жек кезінде ерекше стратегиясы бар. Оның қарсыластарының көпшілігі оның тұрақты әрі тиімді шабуылдарына дайын болмаған. Ол өзінің күрестік техникасымен, сабмиссияларымен және физикалық күшпен ерекшеленеді. Шавкаттың жаттығулары. Шавкаттың жаттығуларында оның бас бапкері Эдуард Базаров оны көп уақыт бойы физикалық және психологиялық тұрғыдан шынықтырады. Оның жаттығулары тек физикалық дайындықпен ғана шектелмейді, сонымен қатар психологиялық тұрғыдан да күшті болуды талап етеді. Мансап басы. Шавкат Рахмоновтың аралас жекпе-жек мансабы Өзбекстанда басталды. Кейін Қазақстанға көшіп келіп, өзінің әлемдік деңгейдегі карьерасын бастады. Әлеуметтік жауапкершілік. Шавкат спорттық жетістіктерінен бөлік, өзінің халық алдындағы әлеуметтік жауапкершілігін де сезінеді. Ол әлеуметтік жағдайы төмен отбасылар мен жастарға көмек көрсету мақсатында бірнеше қайырымдылық шараларына қатысқан. Бұл деректер Шавкат Рахмоновтың тек кәсіби жетістіктері ғана емес, оның жеке өмірі мен тұлғасы туралы да түсінік береді. Шавкат Рахмоновтың қарындасы туралы ақпарат өте шектеулі, бірақ ол да спортқа өте жақын адам. Қарындасы Шавкат сияқты аралас жекпе-жекпен айналысады. Ол өзінің бауырының жолын қуып, спорттық мансабын дамытуды мақсат еткен. Шавкаттың өзі көптеген сұхбаттарында бауырының да жекпе-жек өнеріне деген қызығушылығы мен таланты бар екенін айтып, оның жетістіктеріне құрметпен қарайтынын жеткізген. Алайда қарындасының мансабы мен жеке өмірі туралы кеңірек мәліметтер жоқ, себебі ол көпшілікке танымал емес және Шавкаттың көлеңкесінде қалып қойған. Қарындасы әлі де өзінің жеке мансабын қалыптастыру үстінде болуы мүмкін. Бірақ спортқа деген ынта-ықыласы мен бауырлар арасындағы қолдау бұл оның болашақтағы жетістіктерінің негізі болуы әбден мүмкін. Шавкат Рахмонов әлемдік деңгейдегі аралас жекпе-жек шебері, жаһандық аренада танымал спортшы. Өзбекстанның Шурчи қаласында дүниеге келген ол, қазақ және өзбек мәдениетінің тоғысқан жерінде өсіп, спортқа деген құштарлығын кішкентай кезінен бастап қалыптастырған. Оның отбасы спортқа жақын болғандықтан, Шавкаттың мансабының басында үлкен қолдау мен тәрбие болды. Оның қарындасы да аралас жекпе-жекпен айналысады. Шавкаттың кәсіби мансабы өте әсерлі. 2013 жылы әлемдік аралас жекпе-жек ассоциациясының нұсқасы бойынша әлем чемпионы атанған ол, өзінің үлкен жетістіктеріне жеткен және өзінің 17 жекпе-жегінде жеңіспен аяқтады. Оның жекпе-жектерінің көпшілігі нокаут немесе сабмиссиямен аяқталып, қарсыластарының көпшілігін жеңген. Осылайша Рахмонов әлемдік ареналарда танымалдылыққа ие болды. Шавкаттың жеңістері оның ерекше физикалық дайындығы мен ұтымды жекпе-жек стратегиясының нәтижесі. Оның Номад лақабаты қазақ халқының мәдениеті мен оның жеке тұлғасының белгісі болып табылады. Көптеген жанкүйерлері оны мақтаныш етеді, әрі оның әлеуметтік желілердегі жазылушылары да күн санап артып келеді. Шавкаттың жеке өмірі мен мансабы, оның кәсіби жетістіктері мен жанкүйерлерінің үлкен қолдауы арқылы оны әлемге танытты. Ол тек спортшы ғана емес, сонымен қатар әлеуметтік жауапкершілігі бар тұлға ретінде ел алдында құрметке ие. Оның жетістіктері жас спортшыларға үлгі болып, Қазақстан мен Өзбекстанда спорттың дамуына үлкен үлес қосуда.